Ақын облыстағы жалғыз филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі, өңірдің левитаны атанған Қадыр Жүсіп Өтегенұлы 85 жасқа толды. Саналы ғұмырын білім мен ғылым жолына арнаған тұлға 80-нің сеңгіріне келсе де әлі тың. Шәкірт тәрбиелеуде өлшеусіз үлес қосып, ақындық өнерімен қатар алып жүрген ел ағасы көпке үлгі. Қадыр Жүсіп Өтегенұлы 1937 жылы 10 қаңтарда Атырау облысы Гурьев қаласында туған. 1961 жылы Гурьев мемлекеттік педагогика институтын бітіргеннен кейін қаладағы Абай атындағы орта мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып еңбек жолын бастаған. Одан соң нөмірі 11 Алтынсарин атындағы орта мектеп директорының орынбасары, облыстық халық творчествосы үйінің директоры, нөмірі 7 Мұхтар Әуезов атындағы, нөмірі 19 Қаныш Сәтбаев атындағы мектептерде мектеп директоры лауазымында болған. Сөйте жүріп ол Атырау радиосында да диктор болып қызмет атқарды. Қалың тыңдармандары ерекше тембірімен баурай білді. 1982 жылы Гурьев педагогика институтында қазақ әдебиеті пәнінен дәріс берді. Атырау университетінің қазақ әдебиеті кафедрасының меңгерушісі болды. Көркем сөзде көш бастап, педагогикада пәрменділік танытқан. Өмір таласы мен өнер саласының жолын тауып, тігісін жатқызған Қадыр Жүсіптің өмір жолын үшке бөліп қарастыруға болады. Ақын жазушылық, ғалымдық, ұстаздық. Енді бұл кісі өте еңбекқор адам, өте еңбекқор. Иә, енді сөткеде жаңа 24 сағат болса, соның бір 12-14 сағатын сол өзі жаңа қолынан қаламы түспей еңбек етеді. Сосын бұл кісі өте ақкөңіл адам, ақкөңіл. Ол үлкен кіші деп ешкімді ала алмайды, жаңағы жұрттың бәріне қызмет етуге дайын. Енді бір ғана мысал айтайын, бұл университетте енді 500-дей мұғалім болса, оқытушы профессор, солардың енді бәрінде таниды ғой, енді көптен істейді 40 жылдың үстінде. Сол жаңағы сол кісілердің юбилейі болатын болса, мысалы мерейтойы, соның әрқайсысына жаңағы өлең шығаруға дайын. Үлкен кіші деп ешкімді жаңа ала алмайды, сондай ақкөңіл адам. Қадыр Жүсіп Өтегенұлының әдебиетке деген алғашқы баспалдағы өлең жазудан басталған. Оның естелік, Асау, Атырау секілдері өлең жинақтары ақындығын дәлелдейді. Ол Жұмекен Әжімеденовтің ақындығы, жыр жиһазы, академик жазушы Зинолла Қабдоловтың шығармашылығына арналған жазушы ғалым ұстаз, жазушы Әбіш Кекілбаевтың творчествосына арналған шың мен шыңырау, таңғажайып бейбарыс, махамбеттану мәселелері, қазақтың Қабдолова, Жұмекен жұмбағы сияқты кітаптар мен монографиялардың авторы. Сонымен қатар Қадыр Жүсіп Атыраудағы сөз қадірін ұққан, әдебиет теориясын терең зерттеп зерделеген бірден бір ғалым, доктор. Бұл кісінің енді еңбек жолына келетін болсақ, бұл қазақ тілі әдебиеті мамандығын бітірген өзі. Сол қазақ тілі әдебиеті мамандығын өзі таңдап, өзі сүйіп келген мамандықтың күні бүгінге дейін жілігін шағып, майын сорып, өзінің сол білімін жастарға күні осы қазақ тілі әдебиеті мамандығының облыс көлемінде, осы республика көлемінде танымал болып жүрген осы білім саласында жүрген майталма мамандардың барлығына көпшілігі дерлік мыңдаған шәкіртті дайындап шығарған негізгі бас әріппен айтылатын ұстаз. Қадыр ағай мен осы кафедрада еңбек еткеніме 34 жыл болып отыр. Мен жас маман болып жұмысқа келген уақытта ол кісі мені қабылдаған кафедра меңгерушісі болатын. Бүгін сол кісіден көп нәрсе, бүгінде мен өзім кафедра меңгерушісімін. Осы дәрежеге жетуіме Қадыр ағайдан көп деген үлгілер алдым. Қадыр Өтегенұлы облыс әкімшілігінің құрмет грамотасымен еңбек ардагері, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл, Қазақстан Республикасының ғылымын дамытуға сіңірген еңбегі үшін, ерен еңбегі үшін, педагогикалық қызметтегі табыстары үшін Ыбырай Алтынсарин медальдарымен, Қазақстан ағарту ісінің үздігі белгісімен марапатталған, Қазақстан жазушылар одағының және журналистер одағының мүшесі, Атырау облысының құрметті азаматы. Оның алдынан мыңдаған шәкірт түлеп ұшты. Қазір олар облыстық, республикалық деңгейдегі әртүрлі салада еңбек етіп жүр. Шын мәніндегі жазушы, ғалым, ұстаз бола білген Қадыр Өтегенұлының 85 жылдық ғұмырында Атырау университеті үлкен орын алды деп білеміз. Ағайдың осыншама еңбекқорлығы, адамдарға деген мейірім шапағаты, өзінің бойындағы Алла берген үлкен бір қасиеті десек пе екен, еңбекқорлығы деп білуге болады. Ол үнемі жан-жағына шуағын шашып жүретін, үнемі айналасына шәкірттерін топтастырып, өзінің
достарына, жолдас жораларына, отбасына мейірім шапағатын түлгіп, әрдайым ғылым жолындағы кеңес керек болса да, өмірдегі тәжірибесімен бөлісе білген шын мәндегі біздің ұстазымыз. Жігітте болу керек, жет өнердің бәрі біздің ұстазымыз қадырағайдың бойынан табылады. Еңбекқорлық, адамның абай айтқан толық адам, ол біздің Қадыр Өтегенұлы Жүсіп деп айтсақ қателеспейміз деп ойлаймыз. Қадыр Жүсіп қара сөзден құйын тұрғызған талантты қаламгер. Әр шәкірттің шамшырағын жаға білген ұлағат достас, бұл оның атқарған ісінің бір парасы ғана. Бекзат Болмыс, Дархан Бел, Арда Заматта, Атырау телеарнасы да мерейлі жасымен шын жүректен құттықтайды. Ахан Иғлам, Алихан Хайдар, жаңалық қызметі.